Америка Құрама Штаттары азуы 6 қарыс дейтін тіркеске тура келетін мемлекет. Оның экономикасы әлем экономикасының 4-тен 1-ін құрайды. Сондықтан сөзі өтімді. Одан қала берді төрткіл дүниенің жоғын түгендейтін Біріккен ұлттар ұйымының штаб пәтері Нью-Йоркте орналасуының өзі біраз нәрсе білдірсе керек. Ал енді осындай алпауытпен сенімді серіктес бола білу саясаткер үшін үлкен өнер секілді. Басқасын қайдам, Қазақстанның ақышпен қарым-қатынасы қалыпты. Дипломатиялық байланыстың 26 жылында қазақ көшбасшысы бірнеше мәрте Ақ үйге аяқ басыпты. Әр сапарының салмағы әлді, стратегиялық байланысқа серпін берілген. Ендігі сапарға артылған сенім бұған дейінгілерінен басым болып тұр. Нұрсұлтан Назарбаевтың Вашингтонға келуін Дональд Трамп та асыға күтіп отырған көрінеді. Осынау тарихи сапар сәтінде екі арадағы достық қатынастың кешегісі мен бүгіні және болашағы жайлы сөз етуді жөн көрдік. Ескі мұрағаттарды қараған сарапшылар ойын саралаған тілшіміз Әсем Қабылбек әңгімелейді. Элизабет Тарнок пен Виктория Шарбони қиындыққа тап болғандарды өз қамқорлығын алған. Екеуі жетім балалар мен жалғыз бастаналарға арналған дағдарыс орталығын ашқан. Пана сұрап көмек іздеп келгендердің бетін қайтарған емес. Біздің жұмысы жетім балалар мен жалғыз аналар, инвалид балалар көмектесеміз қазір. Қазір біздің үй 13 бала тұрады. Және 5 мама тұрады. И күніге 7-8 бала келеді біздің үй дамыту үшін, и көмек үшін. И апта сайын көп адамдар келеді, киім үшін, немесе тамақ үшін. Америкалық қос құрбы осыдан 15 жыл бұрын қайырымдылық ұйымымен Тараздағы балалар үйіне келген. Елмен жер танымақ болған әлеуметтік мамандардың аңсары түпкілікті Таразға оп, соңында көшіпті. Себебі кембағал жандар бейжай қалдырмаған. Қазір мұнда 5 ана мен 13 бала тұрып жатыр. Ендігі мақсат барлығына инклюзивті білім беру. Адамдарға қуаныш сыйлау, өмірден өз орнын табуға көмектесу нағыз бақыт. Кейбір балалар туғалы тойып тамақ ішпеуде мүмкін. Бізге келген сәбилі аналар болашаққа жоспар құрып, өмірін өзгерткісі келеді. Қиын сәтте әлсізге қол ұшын созу қос құрбының өмірлік ұстанымы. Себебі жақсылық жасау ұлт таңдамайды. Элизабет пен Виктория Қазақстанда екінші отанымыз деп санайды. Жері шектесіп, шекарасы түйіспесе де Қазақстан мен Америка Құрама Штаттарының арасындағы стратегиялық байланыс мығым. Алпауыт держава алдымен экономикамыздағы әрі сауда серіктесіміз. Қос ел арасындағы ынтымақтастықтың іргетасы мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаевтың 1992 жылдың мамыр айында ақшқа бірінші ресми сапары барысында қаланды. Содан бері арадағы алыс-беріс үзілген емес. Қазақстан президентінің Америка Құрама Штаттарына кезекті сапары үлкен саяси, тарихи және экономикалық маңызға ие. Сарапшылар Нұрсұлтан Назарбаев пен Дональд Трамптың жеке кездесуі қос елдің қарым-қатынасын жаңа деңгейге көтереді деген сенімде. Америка Құрама Штаттарының несімен осы 26 жылдың ішінде біздің президент 19 рет кездесіпті. Мынау 20-шы рет кездесейін деп отыр. Осы жылы ресми сапар. Біздің экономикалық дамуымыз, Америка Құрама Штаттарының трансұлттық корпорациялары бізге инвестиция салуы және бізде бар, бізде қызметте істеп жатқан трансұлттық корпорациялардың мүдделерін қорғау мәселелерінің барлығы ол сөз болады. Сөз жоқ. Өйткені әр мемлекеттің өзінің мүддесі бар. Американың да Қазақстанда бір жағынан геосаяси мүддесі болса, екіншіден экономикалық мүдделері бар. Оны біз жоққа шығара алмаймыз. Әсіресе шикізаттық мүдделері бар. Қазақстан мен ақш 1997 жылы экономикалық серіктестік туралы хартияға қол қойды. Геостратегиялық әріптестер талай жылдан бері инвестициялық жобаларды атқарып келеді. ақш жылдар бойы Қазақстанның экономикалық тұрғыда өсіп-өркендеуін қолдап келеді. Ауқымды инвестиция салды. Екі жақты кездесуде сауда-саттық пен тауар айналымын одан әрі жандандыру көзделген. 2017 жылдың көрсеткіштері бойынша 1,6 миллиард долларды ғана құрайды. Және бұл салыстырмалы түрде өте аз көрсеткіш. Бұл ретте Америка Қазақстан үшін ірі инвестициялардың қайнар көзі десек болады. Одан кейін Америка жаңа технологиялар, жаңа инновациялық технологиялық шешімдердің ұсына алады Қазақстанға. Және біз осы индустриалдық даму аясында және ауыл шаруашылығын модернизациялау мәселелерін шешу бойынша бізге осы Американың
тигзер көмек өлкен. 2017 жылдың 42-гінде Ақш президенті телефон арқылы әңгіме кезінде Нұрсұлтан Назарбаевты ресми сапармен келуге шақырған болатын. Бұл Қазақстанның Орталық Азия мен посткеңестік кеңістіктегі келіссөздер бойынша негізгі серіктес екенінің дәлелі. Билік тізгіні Дональд Трамптың қолына тигелі, Американың жаһандық іс-қимылына өзгеріс енгізу көзделген. Ақ үйдің жаңа саясаттағы ұстанымына қатысты түрлі болжам айтылды. Америкалық дипломатияда басты қағидат ретінде ең алдымен Америка деген тезис, лозунг пайда болды және бір қызығы, осы Трамптың сыртқы саясатының бақылаушылар, ол Америка енді бұдан былай Орталық Азия деген қызығушылығы төмендейді деген пікірлер айтқан болатын. Дегенмен соңғы оқиғалар көрсеткенде және Америка Құрама Штаттарының Ауғанстанға қатысты жаңа стратегиясының пайда болуы, жалпы осы аймақтағы мемлекеттермен әріптесті әрі жалғастырғысы келетіндігі анық. Орталық Азиядағы терроризммен күрес және діни экстремизммен күрес бойынша Америка Құрама Штаттарының бірден бір әріптесі ол Қазақстан. Және Дональд Трамптың сыртқы саясатындағы басты акценттердің бірі ол терроризм және діни экстремизммен күрес. Расында Қазақстан аймақтық интеграция мәселесінде үлкен әлеуетке ие. Геосаясаттағы кез келген даулы мәселеге қатысты ұстанымы айқын, бейбітсүйгіш, арағайындық жасаудан қашпайды. Ең бастысы Қазақстан жер жаһандағы жойқын қарудан ерікті түрде бас тартты. Өз еркімен ядролық арсеналын тапсырған әлемдегі тұңғыш мемлекет. Бұл күллі адамзаттың жеңісі. Осылайша Қазақстан антиядролық саясаттағы сірескен сеңнің көбесін сөкті және ядролық қарусыздану туралы шартқа қосылды. Екі әріптес жылдар бойы әлем жұртын ядролық отынды әскери мақсатқа жаратпау ниетінен бас тартуға шақырып келеді. Бұл істің жалғасы ретінде елімізде МАГАТЭ-нің халықаралық отын банкинг орналасатын болды. Қазақстан Сирия дағдарысын реттеуде де өз төрін ұсынды. Ол еңбегі халықаралық қауымдастық тарапынан жоғары бағаланып, әлемнің бас мінбері қойылған Біріккен Ұлттар ұйымында талқыланды. Оған қоса еліміз биыл ұйымның қауіпсіздік кеңесіне төрағалық етпек. Президент Нұрсұлтан Назарбаевтың алдағы аптадағы Ақшқа сапары екі елдің 26 жыл аралығында қол жеткізген стратегиялық серіктестігінің жарқын көрінісі. Саяси ынтымақтастықты айтатын болсақ, бұл тұрғыда мемлекеттер арасында 90-шы жылдардан бері бекем байланыс орнаған. Ядролық қауіпсіздік саласында бірлесіп жұмыс атқарып келеміз. Сонымен қатар біз халықаралық тақырыптар бойынша ынтымақтастығымызды бағалаймыз. Қазақстан мен Ақш Құрама Штаттары түрлі салада біте қайнасып жатыр. Мәдени-гуманитарлық бағыттағы байланыс тамығым. Әсіресе болашақ бағдарламасы бойынша Америка университеттерінде жоғары білім алған түлектер көп. Олар ел дамуына үлес қосып жүр. Солардың бірі Арман Қашқынбаев. Ақштағы Вандербилт университетін бітірген, мамандығы экономика магистрі. Түрлі салада абыройлы қызмет атқарды. Қазіргі міндеті жаңармалы энергетика қауымдастығының бас директоры. Жаз бойы Экспо көрмесінде жасыл энергияны насихаттады. Қауымдастық түрлі девелоперлердің басын біріктіреді. Начиная с этого года крупнейшие нефтяные компании Eni, Chevron, Shell секілді әйгілі компаниялар елімізде тек қана мұнай өнімдерімен ғана емес, жаңартылатын энергия көздеріне инвестиция құюға ынталы. Әр қайсының ауқымды жоспары бар. Мәселен, Қашаған жобасы бойынша жұмыс істеп жатқан Eni компаниясының директорлар кеңесінде баламалы энергия көздерінің 1% инвестициялау туралы шешім қабылданды. Болашақ энергиясы бүгінде жаһан жұрты осы бағытқа бағдар алды. Шикізат қорының азаятынын ескерген елдер әлі келгенше баламалы энергияны дамытуға күш салып жатыр. Бұл салада Қазақстан көш бастамаса да көпке үлгі боларлық іс жасады. Экспо 2017 көрмесі соған дәлел. Америкалық Primus Power Қазақстан мен энергетика саласында әріптестікті жандандырмақ ниетте. Компания пилоттық жобаны Қапшағайдағы күн электр станциясында ойдағыдай сынақтан өткізді. Себебі Самұрық энергия мен ынтымақтастық туралы стратегиялық келісім бар. Primus Power ол 2015 жылы Қазақстанға келді. Қазіргі кезде 2,5 жылдай болды. 2,5 жылдың ішінде біз 1,5 миллион доллар тікелей инвестиция жұмсадық Қазақстанда. Біздің құрылғанымыз ол қазіргі таңда өте маңызды. Жаңартылатын энергия көздеріне көмектесу және олардың күн және жел энергияларын пайдаланып, электр қуатын шығарып сақтайды. Осындай жаңа технологиялар біздің
ескі электр инфрақұрылымға орнатудың тәсілдерін табу. Және біздің пилоттық жоба соны дәлелдеді. Руслан Рахымбайда болашақ бағдарламасының түлегі, мамандығы экономист. Америкалық компанияда қызмет істейтін энергетик саланы Қазақстанда жандандыруға мүдделі. Primus Power электроэнергиясын ұзақ уақытына жинақтау жүйелерін өндіру бойынша калифорниялық стартап. Компанияның штаб-пәтері Кремний жазығында орналасқан. Таңдаудың Қазақстанға түсуі бекер емес. Қазақстанды электр қуатын сақтайтын технологиялардың хаб ретінде жасағымыз келіп тұр. Өйткені біздің темді елдер бар, көршілес Қытайымыз бар, Үндістан жақын Ақшқа қарағанда. Қазақстан географиялық орналасу өте ыңғайлы осында хаб жасау. Біз осы технологияны әкеліп Қазақстанда завод ашқымыз келіп тұр. Франция, Қытай және Microsoft секілді алып нарықпен жұмыс істейтін компанияға басты кедергі кедендік салықтар. Түйткілді мәселенің компания басшылығы Вашингтондағы президенттермен кездесуде талқылап, жобаларын таныстырмақ. Бір сөзбен айтсақ, қос ел отын энергетика саласында ынтымақтастықты одан әрі нығайтпақ ниетте. Қазақ елінің басшысы жаңа жылдан кейін Құрама Штаттарға Дональд Трамптың шақыруымен келетін алғашқы президент. Сондықтан бұл сапар қос ел қарым-қатынасын айқындаудан өзге ақштың Орталық Азиямен байланысы. Оның аймақтағы орнын айшықтау тұрғысынан саяси маңызға ие. Әсем Қабылбек, Нұржан Мергенбай, Гүлжан Айнабеков, Азамат Сәметов, жеті күн.